Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бүгін кезекті балық. Құдай қаласа, аяқ астынан Аралға шығып жатырмық. Енді бүгін мен машина емес, басқа машинамен. Ал Құдай қаласа көрейік. Аяқ астынан шыққан балық қызық болады ғой. Ассалаумағалейкум. Сәкен бауырымыз бар. Саламатсыздар. Нұрдәулет бар. Бұйырған көреміз, аяқ астынан әйтеуір балдар алып бара жатыр. Бұл жолы біз көрсетеміз деп жатыр. Осы жолы осылар несібелерін көрейік енді. Көрейік, бұйырса трофей. Жігіттер трофей ұстамадық дейді, бірақ осы жолы мүмкін бізбен барса ұстап қалатын шығармыз. Біраздан бері планда жүреді осы. Жол болсын. Енді түнде рет жетеміз, бір екі күнге бара жатырық. Бұйырсын. Жол болсын, жігіттер. Ал Нұрдәулеттің мынандай морозильнигі бар екен, тамаша. Мына басын иіп жүр ғой мынаны. Жесткий. Опа, бар, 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 бар. Тоқта, тартай, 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 тартай. Тоқта. Ана иіп жүр. Оны орап жүр мынаны. Тартай, тартай, маған қарама. Келеді, келеді. Кетті ма не? Қалай қойдың, алмай қойып, құдай аламыз деп екеуі айырып қойды. Тоқтама, тоқтама. Ох ты, жай, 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 жай. Жай, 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 жай. Тоқтама, тоқтама. Әдемі, әдемі. Басты иіріп жатыр. Давай, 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 давай. Тоқтама, давай. Тоқтама, тоқтама. Келе жатыр ғой. Жүрек келе жатыр ғой анау. Ойбай. Тоқтама, тоқтама. Опа. Оп, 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 оп. Тап, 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 тап. Давай, давай, давай. Тап, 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 тап. Трофей мынау. Жуатын адам табылды ғой. Базар жоқ. Красавчик, ей. Ей. Қанша келіп үйрет дейсің? Сен қолыңа ұстап көрсетші. Банан айырылып қалған осындай ғой. Қабыс сондай болды. Аңғарсай, шығып кетіп тұр ғой, теке. Тәжірибене шығып кетіп тұр ғой. Аңғарсай, аяқты қарасай. Қолыңа ұстап көрсетші. Ойбай. Ей, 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 шеш, бауырым. Ей, бауырым. Авария желі деген. Ей, базар. Азан клев. Ой, екеуін Шүкір, ұстап тастадық шүкір. қой. Сіз екеуін ұстап тастадық. Бүгін айырылып қалдық қой. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң қазақ елі. Азан қабыс, мына біреуі түсті. Әлі тағы ана ішінде. 3 сазан, бір жарым келіп. Ал бұйырса, жаман емес, азан қабыс, 3 сазан. Кәдімгі ұстайық тағы. Так, мына жігіттер жаңа өлшедік, екі келі екі жүз, бір жарым, бір екі. Азан қабыс, кел, салайық. Тамаша. Әдемі, әдемі. Артынша, артынша ауырып жатыр. Оп, оп, оп. Yok, Dilara келіп шығып кетті. Сәкең мынау қармақ ұрып тұр. Тұрсын ата. Көресің ба? Бар ма? Карась кімге түсіп қалған? Түсіп қалды, түсіп қалды. Ей. Карась. Ей, шығып кетті, шығып кетті. Шығып кетті, ё-моё, ана қарай. Ауырып кетеді әжептәуір. Шығып кетті. Ей, әдемі карась. Қуырмаштың карастары. Сковородочный. Нормально. Қуырмашқа болады. Мура, саған беремін десей. Бар ма? Ой, нормально өтіп келатыр ғой. Ой, нормально, нормально. Эй, красавчик. Килограмм. Даже асат килограмм. Тащи. Нижний губа ма? Верхний. Тамаша, достар. Жаймендеп төртінші сазан бар, бесіншісінен айырып қалдық. Жылан балықшыдан бір екі рет түртіп өттік. Айырып қалдық. Азан сағат 9. Бұйраған болып жатыр. Енді трофей күтеміз, үлкен балық. Бұйырса. Е, мынау не жұта алмай тұр? Жай тұр. Ох, шығып кетті, шығып кетті. Аңғарсana да. Шығып кетті, шығып кетті. Аналарды бұрғыда алды сол. Шығып кетті, шығып кетті. Катандыш. Қармақтың басы дәу болып жатқан сияқты. Иіліп, әдемі. Оба, оба, оба. Бар ма? Что-то ұтып келе жатқан сияқты ғой. Карась па? Опа! Ой, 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 сазанчик. Карась деп қоясың еще. Әдемі. Карась деп қоясың еще. Я же сказал же. Сәкең енді карась десе, қармағымды ауыстырамын деп отыр еді. Мә деп ішінде еш қолын итеріп жіберді енді ана сазандар. Бар, ана түс ана. Ренжімесін деп. Иә, ренжімесін. Сенің рыбак болсын деп су жібересің. Келіп тұр, иә? Мгм. Тартып отыр. Бар ма? Хорош! Опа, опа, хорош! Жай, жай, асықпа, асықпа, асықпа. Хорош! Асықпа, асықпа, асықпа. Бойка. Бойкий ма, бойкий? Бойка еще. Шөпке тығып жібермесін. Шөпке тығып жібермесін. Кәне, кәне. Опа, опа, опа. Ого. Кәне, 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 кәне. Хорош. Мынау енді, Жаңағыдай ғой ме? мынау енді килограмм. Жоқ, жаңадан ірілеу. Ірілесің. Астыңғы губа. Тамаша. Жігіттер қарап отыр. Жоғары. Біздің қармақтар, жігіттер, ұстасыншы деп демалып тұр ғой. Енді Мастер класс Дұрыс, көрсетіп жатыр қой так. Дұрыс, дұрыс, әдемі. Ұрыңдар. Жақсы тұр ғой, аппақ Жаңа әдемі. ғана түсті ғой, иә, арасы. Жаңа ғана. Блондинка. Ей десе. Айтып тұр ғой. Жігіттер, түскі ас. Макарон бүгін. Түскі асымызды ішіп алайық. Жаймендеп түсіп балық бұйырған. Бүгін тушенка мен макарон. Столымызды ұмытып кеттік. Әйтпесе столда отырып жейтін. Опс, мә. Карась па? Карась. Сазанчик кішкентай. Біз бұндайды жеріміз. Жеріміз. Үлкендерін шақыр деп. Қазал жіберейік. Ал осы, достар. Түскі асымызды ішіп алайық. Арасында жай жай түсіп тұр. Майда. Не қылып жібермеді, сыпайылы. Бүйтіп жібермеді, басын сипалап, үлкендерін шақыр. Қаптырған жоқ қой. Басын жардың ғой, ана сотрясение алды ғой. Жігіттер, түскі ас дайын болып қалды, макарон. Так, Нұрдәулет мынандай генератор ше, мощный екен. Аналарыңдаршы, батарейка, сотка, бәрін зарядтап отыр. Мынау холодильниктен, морозильник. Морозильник зарядтап тұрыпты. Мынау 45 литрлік альпикуль. Тамаша, ішіндегі мұз, ана қырау болып тұр ғой. Керемет. Енді келесіде кондиционер аламыз дейді ғой, иә? Кондермен палатканың ішінде отыратын. И душ. Душпен, иә. Сол, әзірге балық шүкір болып жатыр. Тамағымызды ішіп алайық. Жай-жай арасынан қабыз. Не болса да үміт үзбейміз, үлкен балық күтеміз. Көрейік. Ал, кішігірім обедіміз. Біраз нәрсе ұмытып кеттік, айып етпеңіздер. Арасында осылай да тамақтанып тұру керек. Ал, ас болсын, жігіттер. Ас болсын. Так, бір балық, бір жалпақ сазан екен өзі. Қармағын тексерейін деп тартсам, жетсем, сазан шығып тұр. Бағана бір түрткен түгін. Нижний губа. Ал, достар, жалпақ әдемі сазан. Опс, міне. Келеді, келеді. Келе жатыр ма? Ойбай, масқара тартты ғой да, да? Жай, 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 жай. Хорош, хорош, хорош. Трофей? Хорош. Оқ деген мына қарай кетті. Асықпа, асықпа, асықпа. Тоқтатпа, тоқтатпа. Жағадан кетіп қалмасын. А, пацан жоқ. Оқ ты, әдемі. Әдемі, әдемі. Атай бер, атай бер. Ей, хорош. Мен машинаға отырған. Сен наумен құршы. Көрдің ба қалай құлап тұрғанын? Ема. Ей, бір келген аса. Тамаша. Обед ішкеніміз күткен ғой бұлар. Енді жалпақ-жалпақ сазандар түсіп жатыр. Йо. Нұрдәулет те айтып болған жоқ. Нұрдәулет деп та жүгіріп та тартты ғой. Қалай көлшігін алып тастайын? Шүкір, жаймен жаймен түсіп жатыр. Осы бүгіндігі 8-ші сазан ау деймін, 7-ші ма? Жақсы тартты. Мына. Көрейік, көрейік. Мына поклевканы түсіріп алғанда вообще тема болады. Бар ма? Бар, бар. Паровоз әдемі болып, мә, паровоз түспей қалды. Оттың ара зацеп келді. Осыны зацеп опасно ше. Майда ол. Шығып кетті ма не? О, әкең аузы. Сен ұшын қандай өзі? Анада да сол ұшып тұр ғой. Мынау бірақ нормально ұш қой. Ана паровозын көрсең, бызз кетті ғой екен. Басы деген бүйтіп жатыр ғой. Жатыр ма? Карась сияқты ма, бір нәрсе сияқты тапты ғой. Ей, жоқ, зацеп бар мынада. Зацеп бар, зацеп бар. Жай, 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 жай. Қатты қинама. Зацеп па? Зацеп бар ана. Шықты. Қарау. Шөп кетті уже. Карась деп қой, карась. Карасёнок. Ай, бұл. Кішкентай қап-қара сазанчик түсіп тұр ғой. Бар, үлкендерін шақыр. Үй жатыр ғой бұл. Ой, ей, кет ана жаққа. Зытты ғой. Бағана бар осы, бұдан да қатты ше. Мына босап кетті. Опа, опа. Бар. Опа. Әдемі. Ана зацеп келмесе болды. Шықты зацеп. Бері қарай ұрып жатыр. Әдемі. Килограммнан асатын. Сарайында ашатын. Қызығында басатын. Сазан бар ма бұл жаһанда? Ақ-лақтікінен асатын деп қояйық, жігіттер. Әдемі, әдемі. Кешкі клуб тамаша. Мынау жоғары. Ей, әдемі бір. Тап-таза. Не берді? Эмоция берді. Ал, жігіттер, кешкі қабыс. Ау, где-то бір 13 сазан ау, иә? Шүкір, өткен недегі бір 4-ақ сазан ұстап қайтқанбыз. Бұл жол жаймен. Сосын бұл жол ірілеу шамалы. Килограммнан асатын сондай. Ал, аулайық, жігіттер. Ал, жігіттер, осымен бүгінгі балықтың соңы. Бүгін қонамыз, түнге көреміз, қабыста бір балық түсіп жатса түсіреміз. Мынарда бір 12-дей сазан бар. Ең кішкентай бір 900 грамм, 800 грамм, 2 келі 235 ең үлкені өлшегенбіз. Так, кешкісін жаркоп жейік, жаркоп. Картошка жейміз. Кешегіден. Бұл жолы енді асық суық қалды. Енді продукт алуға уақыт болмады. Не бар, сонымен шығып кетті. Сол, жігіттер. Балық тамаша. Өткенде айтпақшы, мына жерден біз жылан балық ұстағанбыз. Түртті, бірақ вообще түсіп тұрған жоқ. Түртеді, бірақ түспейді. Аппетит жоқ. Бірақ сазан бар. Өткенде бір үш-төрт ақ түйір сазан ұстап едік. Бұл жолы 10-нан аса сазан бар. Тағы алда түн бар. Азанда ерте жиналамыз, 8-де, сонымен қайтамыз. Ал, қазан аузы жоғары. Керемет демалыс болып жатыр. Шатерімізді ұрып қойдық. Шатердің ар жағында палаткамызды ұрып қойдық. Әпсе кеше түнде келген кезде маса, матақан деген маза бермейді. Қалай, Зәке? Мощный. Өте керемет демалыс. Жақсы демалыс болып жатыр ма? Әдемі болып жатыр. Сазан да бар, тамақ та бар. Ән де бар, күй де бар, бәрі бар десе. Көңіл күй де бар. Ау. Ішіне кіріп қойып жейші. Қалай, Нұрдәулет? Балық та болып жатыр. А, айтпақшы, Нұрдәулет трофей жаңартты. 2 келі 235-пен. Нұрдәулеттің трофей. Е, қазан аузы жоғары. Ачу! Нұрдәулеттің трофейі 1,5 келі ме еді? Осы уақытқа дейін. Оған дейін. Вообще сазан ұстамаған ғой. Сазан деген осы жақтан көріп Иә, жатыр. сазанды осы жақта үйретіп жатыр. Бағана жылан балық деп жүр, сосын біз сазан деп айттық қой, түсіндіріп десей. Ойын, ойын. Ал ертерек жеп алмасақ, маса деген маза бермейді. Так. Бүгінгі кешкі ас. Картошка, тушенка, колбаса бәрі бар ішінде. Аталау. Әзірге тыныш. Тыныш, тыныш. Түнде көреміз қабысты. Болмаса азына жиналамыз, қайтамыз. Бұйырғаны осы. Ас болсын, жігіттер. Ас болсын. Қазан аузы жоғары. Азан қапс. Келе жатыр ғой бірнәрсе. Үш. Қайырлы таң, қазақ елі. Бүгін екінші күн балық. Түнімен аллергиям қосып, көз деген ісіп. Маса кіріп, маса жаудай болды түнде. Так, бүгін қазір жиналамыз 1-2 сағаттан кейін. Азанда 2 сазан түсті, бірақ видео түспеді. Көрейік, 1-2 сағат отырып, бұйырған. Әзірге азан кофемізді ішіп алайық. Ал, жігіттер, осымен бүгінгі балық бітті. Ең үлкен 2 келіден аса өлшегеніміз бар. Қалғандар 1,5, 1 келі сазандар. Осы бұйырған, достар. Жиналып жатырық, алла шлюзді көреміз, болса болды, болмаса көреміз. Мусордың бәрін тазалап, жан-жағымызды өртеп жатырық. Қалай, жігіттер, балық қалай болды? Мощный болды. Бүгін трофей Нурикте. Жәке, рахмет саған, Алла разы болсын. Осы Болды, көңіл болды. бөліп бізге бірге шыққаныңа. Осы балық бұйырып тұр ғой сендермен бірге. Жолды көрсетіп. Сендерге де менімен бірге бұйырып тұр. Маған да сендермен бірге бұйырып тұр. Мощный болды, мощный. Тамаша, әдемі демалыс болды. Құдай қаласа, келесі енді қыркүйек айының аяғын ба көреміз деп тұрық. Әйтпесе ана маса маза бермейді екен. Жігіттер, осымен балық бітті. Келесі кездескенше сау саламатта болыңдар.